Сәлем барлықтарыңызға. Бұл сабақта 2024-25 оқу жылында өткен ауыл олимпиадасы 11 сынып бірінші кезеңнің 20-шы есебін қарастырайық. Синус альфа тең екен минус түбір астында 5 бөлінген 3, альфа 3-ші ширекке тиісті. Тангенс альфа бөлінген 2-ні табу қажет. Тангенс табу үшін синус косинусқа бөлеміз. Енді бізде есептің берілгенде синус альфа бөлінген 2 жоқ. Сондықтан синус альфаға келтіру үшін 2 косинус альфа бөлінген 2-ге көбейтіп жібереді екенбіз. Мына қос бұрыштың формуласы бойынша сонда мына алымы синус альфаға тең болады. Бөлімін де көбейтеміз. Алымын көбейткен соң 2 косинус альфа бөлінген 2-ге. Ал алымы 1 плюс косинус альфа болады екен. Олар қайдан шықты қарайық. 2 синус альфа көбейтілген косинус альфа тең болатын еді синус 2 альфаға, иә. Енді мына жерде альфаның орнында 2-ден альфа тұр, иә. Альфа бөлінген 2 тұр. Сонда синус альфа бөлінген 2 болады. Мына екілер қысқарып кетсе, синус альфа болады екен. Енді мына формула, мынау қайдан келіп шықты? Косинус квадрат альфа қосылған синус квадрат альфа тең болады 1-ге, иә. Косинус квадрат альфа азайту синус квадрат альфа тең болады косинус 2 альфаға. Екеуін қосып жіберсек, 2 косинус квадрат альфа тең болады 1 қосылған косинус 2 альфаға. Альфаның орнына альфа бөлінген 2-ні қоямыз. Сонда 1 плюс косинус 2 альфа бөлінген 2. Мына екеуі қысқарып кетсе 1 плюс косинус альфа болады екен. Енді бізде синус альфа бар, косинус альфа жоқ. Косинус альфаны тауып алайық. Косинус альфа мына синус альфа арқылы тауып аламыз. Мына жерден өрнектеуге болады. Косинус альфа тең 1 азайту синус квадрат альфа түбір астында плюс минус болады. Мына жерде 1. Енді үшінші ширекте минус болады. Косинустың таңбасы, сондықтан минус қойып жатырмыз. 1 азайту минус түбір астында 5 бөлінген 3-тің квадраты 1 азайту 5 бөлінген 9. 9-дан болса 4 болады. 4 бөлінген 9. 9-дан 4 болды. Минус 2 бөлінген 3 болады екен. Енді орнына қойып жіберейік. Орнына қойып жіберсек, минус түбір астында 5 бөлінген 3 бөлінген минус 2 3. 3-тер қысқарып кетсе, минустар да қысқарып кетеді екен. Сонда, бір плюсы да бар, иә, бір плюсы да бар. Бір плюсы да бар. Бірге қосу керек екен бірінші. Минус түбір астында 5 бөлінген 3, 1 азайту болып кетеді. Плюс пен минус, мына жерінде 3-тен 1 болады екен сонда. Минус түбір астында 5 бөлінген 3. 3-тер қысқарып кетсе, минус түбір астында 5 қалады екен. Бұл жауап дұрыс болды. Сонымен мына есеп шықты. Сау болыңыздар.